Сәлем достар, 2023 жылдың YouTube'дағы басты жаңалығы шортс видеоларға қосылған монетизация болды. Яғни 60 секундқа дейінгі вертикалы шортс видео көріп жатқанда жарнама шығу арқылы табыс тағайындалады. Ол табыстың 55% канал авторына, ал қалғаны YouTube'ға тиесілі болады. Қазір кезде көбісі қоятын сұрақ ол, шортс видеоға қанша ақша төлейді? Шортсқа монетизация қосылғалы бері 1,5 ай уақыт өтті. Осы уақыт аралықта біраз блогерлер шортстан тапқан өз табыстарын салып жатты. Қазақ аудиториясында және америкалық YouTube'да да 1000 просмотрға шаққанда $0,1 көрсеткішпен санады. Яғни жай видеоларда 1000 просмотрға $0,15 және $1-2 көлемінде төлейтін болса, шортс видеода 1000 просмотрға $0,1 төлейді. Зерттеу бойынша орташа есеппен шортс видеоға 1 миллион просмотрға ТМД мемлекеттерінде $5-6 көлемінде төлейді, ал америкалық YouTube'да 1 миллион просмотрға $15-20 көлемінде төлейді. Жақында атақты визуалды видеоларды түсіретін блогер Зак Кинг өзінің Twitter желісінде YouTube шортстан тапқан табысын көрсетті. Оның бір шортс видеосы 196 миллион просмотр жинап, сол арқылы $2918 табыс тапқан. Байқасаңыздар, 1000 просмотрға төленетін RPM көрсеткіші $0,102. Оның видеоларын бүкіл әлем көретін ескере отыра және табыс ретінде қарайтын болсақ, бұл тым аз. Егер жай видеомен осынша просмотр жинайтын болсаңыз, тек Қазақстаннан көрілген просмотр болса да, жаңағы табыстан 10-15 есе көп таба аласыз. Шортс түсіруді ойлап жүрген болсаңыз, осы ақпараттарды ескеруіңіз керек. Егер сіз тікелей YouTube'тың өзінен табыс табуды көздесеңіз, шортс видео каналыңызға салмаған дұрыс. Себебі тек қана шортс көретін аудитория келе бастайды. Оны шортс видеоларды не үшін салады деген сұрақ туындауы мүмкін. Егер сіз белгілі бір өнімді сататын болсаңыз, дүкеніңіз болса немесе адамдарға қызмет ететін компания болсаңыз, шортс арқылы өзіңізді танымал ету мақсатында жүргізсеңіз болады. Шортс видеолардың бір жақсы жері подписчик жинау оңайырақ болады. Егер сіздің видеоларыңыз көп қаралым жинайтын болса, және сол видеоларыңыз арқылы келген оқырмандар сіздің тікелей клиентіңіз болуы да мүмкін. Барлығын қорытындылай келе, егер YouTube монетизациясынан табыс табуды көздейтін болсаңыз, жай видео, яғни горизонталды видео түсіргеніңіз дұрыс болады. Ақпараттар пайдалы болса, осы видеоға лайк басуды және арнаға тіркеліп алуды ұмытпаңыздар достар.